Қызылорда іргесіндегі қатты тұрмыстық қалдықтарды жою мен сұрыптау ісі жолға қойылып келеді. 20 гектар жерді алып жатқан полигонға күніне орта есеппен 160-170 тонна қоқыс келіп түседі. Мұнда шаһардан шыққан қалдықтарға сұрыптау және көму жұмыстары жүргізілуде. Салаға жауапты мамандардың айтуынша, жаңа полигон жылына 60 мың тонна қатты қалдықты өңдеуге қауқарлы. Қазіргі таңда 40-қа жуық адам жұмыспен қамтылған. Тұрмыстық қалдықтарды тасымалдауға арналған арнайы автокөліктер сол қаладан алып келген тұрмыстық қалдықтарды әуелі мынау Тараздан өткізіп, Тараздан өткен көлік мына сол сұрыптау кешеніне төгеді. Сол жерде жаңа өздеріңіз көріп өттіңіздер, трактор жұмыс жасап тұр. Оның грифер деп айтылады. Келген қоқысты қопсытып, сөйтіп ана лентішный конвейер дейміз, сол конвейерге сол қоқысты дұрыстап салып тұр. Лентішный конвейермен барған қалдықтар ана жерде жоғарыда барабанға барып түседі. Барабанда ол жерде ұсақ нелері төменге қарай түседі, ірі фракциялар алғы сұрыптау кешеніне қарай өтеді. Түлкі дейміз жаңағы баклажка, пластмассалық бұйымдар, целлофан, жаңағы әртүрлі жаңа банкілер, жаңа металлический, металдық. Сондалардың бәрін сұрыптаудан өткізіп, астындағы қалтаға тастап атады. Жұмыс болғаннан кейін кезе осындай күн ыстықта өрт болып тұрады. Ол жаңа Қытай ойыншықтары бар, сол батарейкілері, сосын зажигалкілер өзіне өзі самовозгорание болады күн ыстық болғаннан кейін. Сосын қаладан келген кезде де күл қоқыспен араласып кейбір кезде өртеніп келеді. Сондай кезде өрт сөндіру шараларын жүргіземіз.